келді ақ бөпім, ақ бесікке жат бөпім. Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Халқымыз адамның жасына байланысты әртүрлі атаулар берген. Мысалы, бір жасқа дейінгі баланы шақалақ, нәресте, сәби деп атаған. Ал бір жастан екі жасқа дейін қыз болса, бөпе, ұл болса, бөбек деп атаған. Ал кеттік! Ал екі жастан үш жасқа дейін бүлдіршін деп атаған. Үш жастан бес жасқа дейін балдырған балауса деп атайды. Ал алты жастан жеті жасқа дейін бала балақай деп аталған. Кет. Сегіз жастан он екі жасқа дейін ойын баласы, жеткіншек. Он үш жастан он бес жасқа дейін ересек бала, жас өспірім. 16 жастан 19 жасқа дейін боз бала, бой жеткен. 20 мен 30 жас аралығы жас жігіт, қыз келіншек. 30 мен 40 жас аралығы дүр жігіт, аға келіншек. 40 пен 50 жас аралығы отағасы, әке, әйел, ана, тәте. 50 мен 60 жас аралығы жігіт ағасы, сары кідір әйел. 60 пен 70 жас аралығы қара сақал, ата, қара кемпір, апа, әже. 70 пен 80 жас аралығы ақ сақал, ақ бұрым. 80 мен 90 жас аралығы қарт, қария. 90 мен 100 жас аралығы шал, кемпір. 100 жастан жоғары кейуана, баба. Жаратқан иеміз бәріңізге кейуана, баба болуды нәсіп еткей.